Украинадағы жағдай әлемнің әр түкпіріндегі фермалар мен бизнеске зиянын тигізіп жатыр, деп жазады чехиялық Айнес басылымы. Қуат бағасының өсуі мен тауар жеткізу ісіндегі іркілістер жеке кәсіпкерлердің жүйкесін жұқартқан. Көп ұзамай сұраныста азаяды деген қауіп бар. Ауропалық Еуропадағы кәсіпорындардың ешқайсысын аяған жоқ. Негізі мұндай қиындықтар бұған дейін де болған. Электр қуаты мен мал азығының бағасы қымбаттауы шаруалар үшін таңсық емес. Жанармайдың өсуі бұл жолы балықшыларға да әсер етті. Осының кесірінен Италиядағы кемелердің көбі бірнеше күннен бері теңізге шықпаған. Чехиялық компаниялардың да шығыны шаш етектен. Чехияның солтүстігіндегі шыны зауыттары мен фарфор зауыттары энергия бағасының көтерілуіне байланысты өндірісін уақытша тоқтатты. Санаулы күннен кейін олардың қатары жаңа кәсіпорындармен толығатыны анық. Егер электр бағасы қалтаға қолайлы болмаса, мұның зардабы ауыр болмақ, деп жазады мақала авторы Джири Лачина. Еуропаның түкпір-түкпірінен жағдайы қиындап көмек сұраған компаниялар мен тұрғындардың қатары күннен күнге көбейіп келеді. Азаматтарының арыз шағымына құлақ асқан мемлекеттер де бар. Мысалы, Португалия жанармай бағасын төмендетсе, Испанияның премьер-министрі өз азаматтарына салықтық жеңілдіктер беретінін мәлімдеді. Еуропаның басқа да елдері де олардан үлгі алатынын жеткізіп отыр. Мысалы, Чехияның премьер-министрі Петер Фиала салмағы 12 тоннаға дейінгі көліктерге салынатын жол салығы жойылатынын хабарлады. Швеция мен Германияның ғалымдары COVID-тен кейінгі ұзақ мерзімді қабынуға не себеп болатынын анықтады, деп жазады Science Daily. Макрофагтар деп аталатын иммундық жасушаның белгілі бір түрі COVID-19-дың жеңіл түрінен кейінде ұзақ уақытқа дейін қабыну реакциясын тудырады екен. Ғалымдар 68 адамның қан үлгісін талдап, оларды ауырмаған 36 адамның қанымен салыстырыпты. Осылайша COVID-19-дың жеңіл түрімен науқастанғандардың денесіндегі макрофагтардың өзгеріске ұшырайтынына көз жеткізді. Тіпті аурудан айыққанына 3-5 ай өтсе де ағза қабынуын доғармайды екен. Демек, коронавируспен ауырмағандармен салыстырғанда ауру жұқтырғандардың иммундық жүйесінің әлдеқайда әлсіз екенін айтуға болады, дейді зерттеушілер. Былтыр Еуропада жел электр станциялары көптеп орнатылып рекорд жасалды. Бірақ аймақты қуатпен қамтамасыз ету үшін осының өзі жеткіліксіз, дейді мамандар. Бұл туралы толығырақ CNBC жазыпты. Wind Europe салалық ұйымының дерегінше 2021 жылы Еуропада қуаттылығы 17,4 гигаваттық жел электр станциялары орнатылған. Бұл 2020 жылмен салыстырғанда 18%-ке көп. Бірақ Брюссель энергетика және климат саласындағы межелі мақсатқа қол жеткізу үшін мұның өзі аздық ететінін айтады. CNBC-дің хабарлауынша 2030 жылға таман Еуроодақ парниктік газдардың таза шығарындыларын кемінде 55%-ке дейін төмендетуді жоспарлап отыр. 2030 жылға қарай жаңартылатын энергияның 40% деңгейіне қол жеткізу үшін Еуроодақ жылына 30 гигаватт қуат өндіретін жаңа жел электр станцияларын салуы керек. Қазіргі көрсеткіштің бұл межеден төмен екенін ескерсек, біздің жоспарымыз орындалмай қалуы мүмкін және Еуроодақ жер қуатын жеткізу тізбегіне зиян кетіреді, дейді Wind Europe бас директоры Джайлс Диксон. CNBC-дің жазуынша, Еуропалық комиссия 2050 жылға қарай климаттық бейтараптыққа қол жеткізуді мақсат етіп отыр. Сондықтан Еуропадағы теңіз жел электр станцияларының қуатын алдағы 30 жылда еселеп арттырғысы келеді. Бұл мақсатқа жету үшін теңіздегі жел энергиясын пайдалануға болады. Жел электр станцияларының жұмысына жылдамдығы секундына 10 метрге жуықтайтын жел мен теңіздің тереңдігі әсер етуі мүмкін. Сондықтан теңіздің терең тұсында мамандар жүзбелі турбиналар орнатуды меңгерді. Бұл үнемі жел соғып тұратын көптеген аймақтардың өзінде осындай жобаларды жүзеге асыруға жол ашады. Мұны тіпті теңіздің тереңдігіне де қарамастан қолға алуға болады екен. Ғалымдар Арктикадағы мұздың еруін тоқтатудың амалын тапты, деп хабарлайды Environmental Research Letters. Жаңа зерттеудің нәтижесіне сүйенсек, метан мен көміртегі шығарындыларын күрт қысқарту арқылы Арктика мұзын осы ғасырдың өзінде сақтап қалуға болады екен. Егер әлем 2020 жылға қарай көмірқышқыл газының бөлінуін нөлдік деңгейге жеткізіп, қолда бар барлық әдісті қолдана отырып, метан шығарындыларын азайту үшін әрекет жасаса, осы ғасырда мұзды сақтап қалу мүмкіндігі 80%-ке артуы мүмкін, деп жазады автор. Арктиканың мұзын сақтау несімен маңызды? Бұған жергілікті экожүйенің маңызды бөлігі ретінде мән берумен шектелмеуіміз керек. Егер мәңгі мұз өлкесі болмаса, жаһандық жылынудың қарқыны бұрынғыдан да үдей түседі, дейді сарапшылар.